Ел аузында қорап құмар деп аталған бұл стамбулдық қанішердің аты жөні Орхан Оксой. Қылмыстарының себебі қисынсыз, ал әдісі сорақы. Ол 2000 жылдың қазан айынан 2001 жылдың қаңтар айына дейін, яғни небәрі 3 айда 5 адамның өмірін жалмаған. Құрбандарының бәрі еркектер. Енді қылмыстарына нақты тоқталсақ, Стамбулдың әр түкпірінен үлкен қораптарға салынған мәйіттер табыла бастайды. Марқұмдардың бәрі буындырылып өлтірілген. Бірақ сорақысы бұл емес. Мәйіттердің жыныстық мүшелерінің тесіктері супер желіммен, яғни супер клеймен бітелсе, көтендеріне құрылыс силиконы құйылған болып шықты. Қоғамдағы резонанс өршіп, даурыққан қала тұрғындары қорап көрсе шошитын болды. Яғни зәресі қашқан жұрт тіпті қоқыста жатқан қораптардан күдіктеніп, жаппай полицияға қоңырау шалып жатты. Нәтижесінде 2001 жылдың 26 қаңтарында қанішер құрықталды. Анықталғандай, ол соңғы құрбанының ұялы телефонын қолданып жүрген екен. Яғни сақшылар оны билинг арқылы тауып алған. 30 жастағы Орхан Оксой бірден тергеуге атсалысып, қылмыстарының бәрін мойындайды. Анықталғандай, ол отбасылы 2 қыздың әкесі. Стамбулда саудамен айналысатын болған. Бірақ 1999 жылы кәсібі күйреп, банкроттыққа ұшырайды. Салдарынан жұбайы 2 қызын алып төркініне кетіп қалыпты. Осыдан бастап оның өмірге деген көзқарасы күрт өзгере бастаған. Яғни өзінің бақытсыздығы үшін әлемнен өш алуды ұйғарады. Ол түн жарымда қаланы жаяу кезіп, көңіл күйі жақсы немесе күлімдеп жүрген еркектердің ізіне түсетін. Сөйтіп мойындарына жіп салып буындырып өлтіретін болған. Мәйіттердің жыныстық мүшесін желімдеп, артқы тесігіне силикон құюының себебін сұрағанда, Орхан тергеушілерге еш шімірікпестен жауап береді. Айтуынша, адамның жаны шыққан соң бұтына жіберіп қояды екен. Ал ол тым қатты жиргеншек. Мәйіттердің бұттарын сумен шайып, тағы да былғамасын деп тесіктерін бітеп тастайтын болған. Сосын қоқыстан тапқан қорапқа мәйітті салып, скотчпен орап тастап кететін болыпты. Ол тергеу барысында да, сосын сот барысында да жасаған қылмыстары үшін еш өкініш білдірмейді. Ал психиатриялық сараптама тағайындалғанымен, қорытындысы сол күйі жарияланған жоқ. Бәлкім қоғамдық резонансты басу үшін жынды екенін жасырған сияқты. 2004 жылдың маусым айында 33 жастағы Орхан Оксой өмір бойына бас бостандығынан айырылды. Қазіргі таңда ол 54 жаста. Деректерге сүйенсек, Стамбул маңындағы Мармара түрмесінде жазасын өтеп жатыр. Алдағы уақытта шығатын видеоларды өткізіп алмас үшін парақшаға жазылып қойыңыздар. Сондай-ақ лүпіл басып, пікір жазуды ұмытпағайсыздар.